Ал батыс Европа, батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі Ақтөбе өңірінің одан әрі дамуына тың серпін беруде. Осы жолдың бойындағы бір ғана Хромтау ауданында 6 кемпинг салынады. Ең бастысы қаладағы дөн кен байыту комбинаты өз өнімдерін еркін тасымалдауға мүмкіндік алды. Бұл тауар өткізу жолдарын кеңейтеді. Қала халқының әл-ауқаты да жоғары. Мұндағы әрбір үшінші тұрғын комбинатта еңбек етеді. Храмтаудың байырғы тұрғыны Инкар Доскина шахтерлер отбасынан шыққан. Бес бірдей бауыры кенші болып еңбек етеді. Бұл қаланың тұрғындары қара жұмыстан қашпайды дейді ол. Кеншілік атадан балаға кәсіп болған отбасылары өте көп. Ең бастысы қаланың тағдырына ешкім бейжай қарамайды. Тұрғындар келісті қаланың болашағы да баянды. Көше шыққанда көретініміз қаланың өзгергені өте өзгеріп жатыр. Ауызбіршіліктің арқасында шығар деп ойлаймын. Қарым-қатынас болмаса онда бірдеме шығады ғой. Жақсы болғандықтан осыңды ешқандай шу да жоқ, айқай да жоқ. 25 мың халқы бар Храмтау моно қалалар қатарына кірді. Себебі кен байыту комбинатына тәуелділіктен арылуы керек. Осы орайда шағын және орта бизнесті дамыту маңызды. Қазірдің өзінде қалада 122 дүкен, 17 мейрамхана мен дәмхана, 10 шаштараз, 7 қоғамдық монша және түрлі шеберханалар жұмыс істейді. Қала іргесімен өтетін батыс Еуропа, батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің бойынан 10 кәсіпкер қызмет көрсету нысандарын ашпақ ниетте. Біздер батыс Еуропа, батыс Қытайдың жолының ортасында отырмыз деген. Соған қарап жаңадан жанынан деген мына сервис дейміз ғой. Деген гостиница дейміз. Соның бәрін салынып отыр бүгін қазір. Соған деген қаншама деген жұмыс орындары ашылып отыр деген. Ол тек мына дөңгелек қарап отқан жоқпыз деген. Ауданның ауыл шаруашылығы саласы да қарқынды дамып келеді. Ең ірі агрокешен асыл тұқымды мал басын көбейтіп отыр. Канададан етті ангус тұқымы әкелініп, алғашқы төлі алынды. Ет көбейген соң экспорт көлемі де артты. Аудан бір жылда Ресей облыстарына 150 тонна ет өнімдерін шығарды. Тасымалдауда еш қиындық жоқ. Халықаралық көлік дәлізі сайрап жатыр. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысынан.